Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бірге BAMX YouTube арнасы. Бүгінгі видеода көретіндеріңіз тағы да сайыс. Алдыңғы видеода көргендеріңізде Естай екеуміз сайысқа түсіп жарысқан болатынбыз. Қолда ұртып, Естай ұтып кеткен болатын. Енді өздеріңіз де көрдіңіздер ол видео. Енді сол видеоны көріп, біздің жігіттер де өздерінің арасында сайыс ұйымдастырайық деп келісіп жатыр. Және де бір шетінен мотоциклді сынайтын боламыз, бір шетінен сіздерге де контент, қай жігіттің опыты бар, қай мотоцикл мықты екенін көрсететін боламыз. Бүгін сынға түсетін біздің ұжым Нарділдә және Алтынбек. Міне жігіттер, Алтынбек өзім лично Алтынбекке қолдау білдіретін болам. Бүгін Алтынбек 277 қызыл сәйгүлікпен болатын болады. Ал Нарділдә болса, менің досым X11 моделімен 250 кубта штангы мотормен жарысатын болады. Ал үміткерлерге деп айтсам да болады, сәттілік, ұтылмаңдар, өздеріңе көп болмаңдар. Ерназар, өздеріңе көп болмаңдар десе. Не болып тұр алдыңғы видеоны зұм ұстап тұрсың ба? Жоқ, жарсасын ба конкретно? Конкретно алдыңғы жолы бізде спор болды ғой. Дұрысынан сен жеңілдің. Бұл жолда қызық болсын көрермендерге. Нақты бір спор қояйық. Жеңілген адам соны конкретно істесін біз сияқты. Давай, екі жігіттің артасында екеуі де істей алам деп келсін осында. Не деп айтасыңдар? Накош өзіңді ойыңды айт, Алтынбек сен өзің ойыңды айтатын боласың. Тұра бер. Ал, Накош айт. Білмеймін, бәрібір маған. Ұтылатын елеместер. Онда Мен енді жеңетімде сенімді болып тұрмын. 77 астым да. Неден қорқам? Онда бейтіндер десең. Битик, алдында біз қарға шомылып жатық қой, енді Битик қазір Алматы қаласының шетінде Саял жақтан жазық далаға келіп тұр. Осы жаққа бір ғана сын емес, 2-3 сын болады. Қазір айналып жарысу, секундқа және тікке шығу, және басқа да тағы ойлап табатын боламыз. Ұтылған адам былай істесін, алдындағыдай шешініп тұрсын, жан-жақтан біз қармен атқылаймыз ұтылған адамды ше. Нормально. Болды, Нарділдә дайындал. Еще дополнительно тыға кетейік, басына шлем киіп алсын. Шлеммен қосып тұрып атамыз ғой, давай ма? Болды, кеттік. Ал бастарық сайысты. Қазір бірінші кезекте кім шығады? Нарділдә шығамыз. Сулифа ойнайын да жігітше болсын. Давай, кет. Кім ұтады сол екінші ма? Кім ұтады, сол екінші я. Неше рет? Бір рет қой сол. Сол. Қазір енді Накош біздің X11 моделімен 250 кубты штангы мотормен бірінші ойынның шарты тура осы жерден бастап үлкен круг жасап айналып келеді. Қазір дронмен біз қуып отырып көретін боламыз. Ар жаққа қазір Естай тұрады, Естайды айналып осы жаққа келетін болады. Соны секундын санаймыз, сосын екінші Алтынбек кетеді 277 моделімен. Екеуінің қайсының секунды аз, кім бірінші уақытта, ең жақын уақытта келеді, сол сода болады 30. Пока 1-0 болады деген сияқты ғой. Ал кеттік, дайынсың ба? Отыр сәйгүлігіңе. Екеуің бірге жарысты ойын ма? Жоқ. Екеуің бірге жарысты ойын ма? Соны айтам, қыз соқ болады. Екеуміз зато жарысамыз ғой. Онда басынан берген. Қазір ойлана келе екеуін де бірге жіберсек па деп тұрық. Екі мотоцикл бірге бастайды. Ар жаққа Естай бара берсен, ар жаққа. Маған микрофон бересің ба? Ана питешке Прямо алып кет. өтсінші бай. Короче, анау жаққа барып тұрасың, сенен айналады ғой. Екеуі екі жігіт міне мынаумен айналады да, жоқ мұзымен қайтып келесіздер осы жақтан. Темекі сүйшілік тартып тұрыңдар мен жаққа қарай. Екі мото бастайды, айналады, Естайды айналып келеді, кім бір шетеді, сода 30 ал кеттік. Отырыңдар сәйгүліктеріңе. Дәл осы жерден бастайсыңдар, төмен қарай қолдайлап, ар жақпен Естай анау жаққа жетіп алсын. Құлақ болса саналмайды, бәрібір кете береді, тұрып, оталдырып, қайта айдау керек, итеріп кету, бәрібір. Ал олай болса менде қазір X11 моделі. Бұл 250 кубты штангой мотор. Бұл жерде негізі цепной мотордың күші көбірек болады, бірақ мен енді өзімнің опытыма сеніп тұрмын. Ал енді маған қолдау көрсетіп отырыңыздар. Бұйырса Алтынбекті осымен жеңіске жететін боламын, осымен ұтатын боламын. Ал мен міне астымда X77, Нарділдәнікі 250 куб, менікі де 250 куб, менікі сепной, Нарділдәнікі штангвий мотор. Ал енді халықтың арасындағы сепной мықты ма, штангвий мықты ма деген сұраққа жауап бүгін болады деп ойлаймын. Айырамыз бұйыртса. Ал біздің қатысушылар өздерінің мотоциклдарын оталдырып, қыздырып дайындау үстінде. Мені X77 дауысын айтсаңыздар. Қыздырып дайындап жатыр, қазір екеуі де бастайды. Екеуі де 250 кубты X77 цепной мотор, X11 моделі штангвий мотор болып жүреді. Ал X
77 моделінде балансировщик вал деген болмайды. Мотордың таза өзінің күші болады. Ал X11 моделінде штанговый мотор, еще балансировщик валы бар. Жаңа отырған кезде мотордың оталып тұрған вибрациясы санға бермейді. Сол информацияны айта кетейін деп едім. А так екеуінде алдыңғы дөңгелек 21, арты 18 размерде. Салмағы X77 жеңіл болып жүреді. Ал X11 кішкене ауырырақ. Көріп Анау жақта естай тұрады, көрсеңіздер. Сол естайдан айналып большой круг жасап келетін болады. Жалпы түсіндіңдер ғой, я? Үлкен круг жасайсыңдар ғой, естайдан айналасыңдар да, мына жолмен келесіңдер. ортамен қайтып келеміз ба? Естайдың артымен жол тұр ғой, сонымен шығасыңдар да, мына жолға. Бір, екі, үш! бұрышта тұр, бұрышта. Ал, кетті ал, палуандар! Давай, Накош! Ал, біздің сайысымыз басталды, съемкамыз. X11 мен 77 жарыс барады. Осайдан барып, анау естайды айналып, мына жақтан қайтып келеді. Бірінші сайыс үшірілдіктің бірінші жетеді екен деген. Ал жігіттер, міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, дәл қазір Алтынбек пен Нәрділді екеу жарысып келе жатыр. Алдыңғы шепте астында көк атымен қиталаңдап келе жатқан міне біздің Нәрділді, артынан неге екенін белгісіз білмеймін, жетіп жүре алмай келеді. Жота Алтынбектің айдауынан ба? Ал міне көріп тұрсыздар, дәл қазірде үстінің бәрі басып болып кеткен бе? Алтынбек болса артында міне 160 градус ағып келе жатыр. Кетті ал, Накош ал. Алдаш, давай, бас! Ай, тигр! Бұл жерде байқасаңыздар, цепной мотор мен штанговый мотордың мәселе мотоциклда болып тұрған жоқ, мәселе айдау опытта болып тұр, байқасаңыздар. Қазір Накош өзінің ептілігімен десек те болады, қуамай, осылайдан мұздың үстіне, қардың үстіне айдап келеді. Үй, давай! Міне, алдарыңызда Накош палуан! Әне! Көзін жазақ кетті, газ киіп жігіттер. Суық беген? Питочка жоқ па не менде? Жоқ, естіліп отыр айтады. Міне, бүгінгі жеңімпаз 1-0, қазір Накоште 1, Алтынбекте 0. Келесі сайыстарда көретін боламыз. Бұл жерде көрдің ба, мотоциклдің кубына несіне байланысты емес, адамның ептілігіне байланысты отырып тұрсың сен. Ал өзіңнің жеңіске деген сезіміңді бұндай жетістікке қалай жеттің? Айтшы, осы сәт пайдалана отыра, ата-анама, туысқандарыма сәлем жолдаймын. Айтар. Міне біздің келесі қатысушымыз. Бұл жеңісте жетем деп жете алмай қалған біздің Алтынбек. Жоқ, қалай болды, тайып кетті ма, не болды? Тайып кетті, құлақ қалдым. Қартайға X77-нің күші көп қой, обороты көп. Газ бассаң артын лақтыра тұрады, қардан тайып кетті. Ал, жеңіліс құтты болсын. Әлі алдыда 2 сайыс бар ғой, көреміз. Алтынбектің орнына өзім отыру керек еді, қойсаң, Алтынбек ренжіп қалып жүрмей құрсын. Давай! Көріп тұрсыздар енді бір. Анау мынау цепной штанговый демеймін. Может айдаудан шығар, может басқа керек шығар, опыт керек шығар деген сөз. Енді білмеймін, өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазір көгат алдыңғы шепте, яғни X11 модель 250 кубтық штанговый мотормен алдыңғы шепте бірінші орында келді. Артынан енді Алтынбекке балет еттік. Алтынбек енді келесі жолғы жарыстардан, қазіргі келесі 2-3 жарыстардан может жеңіп қалар. Сол енді. Ал жігіттер, өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазір 2-ші сайысты бастағалы тұрмыз. Дәл қазір шабандоздар қызыл сәйгүлікпен, көк сәйгүлікпен ана жотадан бері қарай түседі, және де осы жотамен жоғарыға қарай көтерілетін болады. Ал бастауға дайынсыздар ма? Дайынбыз. Міне басталып кетті. Кетіп барады алдыңғы шепте қазіргі таңда Нәрділдай бауырымыз төмен қарай ешқандай қорқынышсыз басып түсіп келеді. Алтынбек болса әдеттегідей өзінің қорқынышына салып келеді деген ойдамын. Ал кетті, ал тікке қарай кім бірінші шығады екен? Бас ей, бас! Мыналар мен айдау керек еді ме? Әне, газды аңыратып тұрып Нәрділді келе жатыр. Екінші скороспен келе жатыр ау деймін. Нәрділді тайып келе жатыр, екі аяғын тіреп. Алтынбек болса бір аяғымен
қалың қарға салып тұрып арт жағының бәрін қазып келе жатыр міне. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Әдеттегідей Нәрділда жеңіп кетті. Ойда! Алтынбек болса қалың қарға саламын деп тіке жеңіл жолмен жүрем деп бірақ батып қалды. Енді сайгүлігін жетектеп үстінде шығып келатыр. Жетектеп тұрып қалың қарды қазғылап шырқырек жігіттер қазір тайғақ енді. Мынандай тайған жолмен жүру енді оңай емес. Сіздерге камерадан көрінбеуі мүмкін, бірақ Нәкөштің түрі айтып тұр. Балшық түрі айтып болып кеткен, қол деген тастай. Ал жалпы Алтынбек бауырым, не түйдің бұл жарыстан? Bir ауыз сөз. Жарыстан түйген жер тайғақ көріп тұрғандарыңыздай. Мотоцикліміз қардан буксап өтеді, шыға алмай қалды. Сол Нәкөш ұтқан сияқты. Жем тұрсың ба, мойындап тұрсың ба? Үшінші сайыс бар, по-любому есеп 2-1 болады ғой. Ақшта өзі беріліп қойдыңыз. Жақсы, келесі жол енді барынша талпынарсың деп үміттемін. Артын Нәлдірде бауырым, Нәрділде біткімен атыңды ұмытып қаласың. Басынан жүреді, қателі. Ал Нәрділде бауырым, не түйдің ал бұл жарыстан? Ал енді бұл жерде мотоциклдің мықтылығынан емес, адамның шеберлігінде болып тұр ғой енді. Пақ шіркін, не деген сөздер дейсің ғой. Иә. Енді үстің бәрі балшық болып кетті, оңай сақ болған сияқты сен жарысың, е? Сонда да бірақ істедің, е? Енді бұл жерде мынандай сұрақ болады ғой, Нәкөш. Так, 2.77 мықты ма, 2.11 мықты ма, жарыстың нәтижесіне қарай айтамыз дедік. Бұл жерде енді 2.11 мықты деген сөз по-любому болмайды сияқты, 2.77 мықты ғой. Бұл жерде Нәкөш өзінің шеберлігімен ұтып кетті расымен де. Айтшы, Нәкөш. Дұрыс айтады. Брау сөзбен точкасын қойды. Жігіттер, Алтынбектің сөзіне қосылам. Негізінде 172-лік цепной мотор, зоңшың мотор тұрған 77 моделі. Бұл күштілігі бойынша, тартысы бойынша да мықты. Ал 11 штанговый мотор 250 көптік. Бірақ жігіттер, қазіргі таңда барынша ептілік жеңді. Бұл қаттылық айдау емес, ептілікпен Нәрділда бауырым екінші жарысында өзінің қоржынына сала кетті. Ал жеңіс құтты болсын. Жада местай, алдында ұтып кетіп едім, базар жоқ. Бұл жол ұттық. Бірде бір. Нағыл деген келіп тұр сен конкретно. Бұл жерде өзім жарысқан жоқпын ғой енді. Бірақ енді Алтынбекті де жамандағаным емес, ол күліп отыр. Алтынбекке де бағана съемка барысында да айтқан болатын. Келесі ептілікте келесі жол жеңіске жететін болады. Ал енді қызық көрейік, Алтош шешін де бар. Үшінші жарысың қайда? Үшінші жарыс жоқ қой, толық жоқ қой, отсаң. Не ойда қойсайшы до конца. Палуан! Ей, палуан! Мынау жігіт екен. Мынау жігіт екен. Мына жалпы еріккенсіңдер деп қарап тұрған шығарсыңдар, бірақ еріккен жоқпыз. Давай! Тигізбей ғой. Қызық болып отыр. Қашындар! Серге тартасаңшы. Сіздермен бірге болған Bamix мотосалоны және X77, X11 модельдері 250 кубты. Достарыңызға таратыңыздар. Бұл жолы біз жеңіске жеттік. Қойсайшы нақы ондай.